Астана, Абу-Даби. Бұл екі алып шақарды 6000 шақырым бөліп тұр. Бұл араға шықтықты сіз 4,5 сағатта ұшақпен еңсересіз. Қазақстан және Қазспорт телеарналары парсы шығанағына атпасын тіреді. Бұл жердегі мақсат... Біріккен Араб Әмірліктері астанасында жалауын көтерген дзюдодан әлем чемпионатының ең әсерлі сәттерін назарларыңызға ұсыну. Бұл Мубадала арена бір апта көлемінде әлемнің үздік дзюдошылары дәл осы жерде анықталады. Жарыстың алғашқы күнінде 3-1 салмақ дәрежесінде жеңімпаздар мен жүлдегерлерді анықтадық. Абу-Дабидегі бәсекенің алғашқы күнінде қыздар 48 және 52 келіде, ерлер 60 келіге дейінгі салмақта сынға түсті. Іріктеу кезеңінің өзінде спорт кешеніне ылық толған жанкүйерлердің тең жартысы Қазақстаннан арнайы келген дзюдо сүйер қауым. Зер салсаңыздар, Абу-Даби төрінде Қазақстан құрамасының нағыз фан тобы да келген, қолдау көрсетуде. Ендеше сұхбаттасы көрейік. Қай қаладан келдіңіздер? Біз Қарағанды қаласынан келдік. Біз өз Қазақстанның жігіттеріне, қыздарына қолдау беріп, осылай әдейлеп, балаларымызда кеп, семьямызбен кеп, қолдау берейік деп сол үшін келдік. Негізі, дзюдоға деген махаббат қай кезде оянды? Балаларыңыз қатыса ма? Балаларымыз 5 жастан келдік. Дзюдо күресіне Қарағанды қаласында қатысады. Екеуі біреуі 16-та, біреуі 15-те. Екі ұлымызда қатысады. Соларды әлем чемпионаты көрістейік деп, қалай қазақтар рухын көтеріп, қазақтарымызды сол үшін келіп отырып жасаққа. Рахмет үлкен. Ендеше тағы бір қазақстандық жанкүйермен сұхбаттасақ, есіміңіз кім болады? Шыңғыс болады. Қай қаладан келдіңіздер? Қарағанды қаласы. Жәнегі Абу-Дабиға арнайы қолдау көрсетуге келдіңіздер ғой? Әрине. Бір сүйікті спортшыларыңыз бар ма? Осыған қолдау көрсеттік келдік деп. Барлығын құрметтейміз, сүйеміз. Елдос Сметов оның арасында ұлымыз қолдап келіп жатыр. Бізді қатысады дзюдоға. Осы келесі ұрпақты дұрыс тәрбиелейік деп, осы спортқа баулайық деп келіп отырмыз. Рахмет. Құрметті көрермендер, ендеше зер салсаңыздар, осындай қолдаушылар бар Қазақстан құрамасы бұл турнирден жүлдесі қайтпайтын анық. Жанкүйерлердің қызыл қолдауы нәтижесіз болмады. Бұл күні татамиге шыққан қазақстандық квартет Елдос Сметов, Нұрғанат Серікбаев, Абиба Абужақынова және Ғалия Тынбаева алғашқы екі айналымда еш қиындықсыз еңсерді. Санаулы сәттерін Елдос Сметов алтын ұпайда еншілесе, енді дәл қазір біздің отандасымыз Абиба Абужақынова қатар өтіп жатқан белдесуде маңызды кездесуде бітіспес қарсыласымен сынға түсіп жатыр. Жеңіс 2-1 отандасымыз келесі кезеңде. Алға Қазақстан! Ал мальталық дзюдошына сенімді жеңген Нұрғанат Серікбаев 3-ші айналымда азулы оңтүстік кореялық Ли Хариммен бақсынасты. Өткен жылғы әлем чемпионатының қола жүлдегерімен барын салып күрескен отандасымыз өкінішке қарай Қазақстан құрама сапында алғашқы болып жеңілістің кермек дәмін татты. Балеу секірем деп, кері қарай секірдім, бірақтан студиялар видео қайттан көріп еді, базар бер жүрді. Сол қателігім сол болды деп ойлаймын, мен балеу секірген. Негізінен өзің тобындағы жеребе қалай болды? Жеребе, әрине әлем чемпионаттарында оңай кездесе бермейді. Бүкіл қарсыластар жақсы дайындалып келген. Бұл жерде барлығы жақсы дайындалып келген, бірақтан бұл жер бак болады. Адам кім жолы болады, сол ұтады деп ойлаймын бұл жарысты, әлем чемпионатында. Ал қос бірдей олимпиадада олжа салған Елдос Сметов ширек финалға дейін қарсыластарын қоғадай жапырып, жанкүйерлердің ерекше қошеметіне бөленген еді. Алайда Аюп Блиевпен өткен белдесу нағыз драмаға толы болды. Негізгі уақыттың аяқталуына санаулы секунд қалғанда жерлесіміз қарсыласын ұстау әдісіне алды. Блиевті тізе бүктіруге бір секунд қалғанда әккі палуан суырылып шықты. Жеңімпаздың есімі қосымша уақытта анықталып, бұл жолы сәттілік бізге серік болған жоқ.
Ал Галия Тымбаева алғашқа судан сүрінбей өтсе де, екінші айналымда өткен жылға Еуропа чемпионатының қола жүлдегеріне жол берді. Соңғы минутта жартылай жеңісті еншілеген Лаура Мартинес белдесудің соңына дейін бұл басындығын сақтап қалды. Ендігі назарымыз Хабиба Абужақыновада болды. Доха төріндегі әлем чемпионатында 48 келінің көш башысы келер жылы жүлдесіз қайтпаймын деген еді. Қазақ қызы сөзінде тұрды. Жартылай финалға дейін барлық қарсыластарын сенімді жеңді. Бас жүлдеге таласуға мүмкіндік алу үшін енді монголиялық шеберді тізе бүктіру қажет. Нағыз жан алысып, жан беріскен белдесуде қарсыласы 2-1 Вазариден шілеп финалға жолдама алды. Енді Абужақынова қолаға күреседі. Жұбаныш белдесулерінің нәтижесінде Елдос Сметов те үздік үштікті түйіндеуге мүмкіндік алды. Не бел, не белбеу кетерсет. Түркиялық дзюдошылармен бұл додада екінші мәрте жолы түйіскен Абиба Абужақынова бұл жола жан күйерлерінің бөріктерін көк қатқызды. Түкше бедерді сенімді түрде тізе бүктіріп, қазақ қыздары арасында дзюдодан тұңғыш 2 дүркін әлем чемпионатының жүлдегері атанды. Бірінші белдесуде түрк қызын Португалияда өткен гран-приде қола медальға жеңіп алған болатын. Ал үшінші орынға күрескен түркпен бұрын соны кездеспеген. Бір жет кездесіп тұрмын. Бапкерлерім техникасына солай күресесін, жоғарыдан сол қолын байлап. Ол да солақай, мен де солақаймын, сол тактикаға күресіп шықтым, жеңіске жеттім. Тұңғыш қазақ қызы болғым келеді олимпиададан. Жүлде алған, сол үздік үштіктен. Енді бар күшім салам, алтын алуға барамыз ғой, ең маңыздысы. Елдос Сметов қола жүлденің иесі анықталған белдесуде өкінішке қарай жапониялық татами шеберінен айласын асыра алған жоқ. Теңдей өтіп жатқан белдесудің бел ортасында жерлесіміздің қос шауырынын кілемге тигізген Таики Накамура әлем чемпионатының қола жүлдегері атанды. Абу-Даби татамиіндегі жаһандық дода 24 мамырға дейін жалғасады. Азат Қадырбек, Нұрсұлтан Қожахметов, арнайы қазспорт телеарнасы үшін Абу-Дабиден.